Армысыздар көрермен, Қазақстанның музыкалық телеарнасындағы Персона бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Сіздермен бірге мен, сөйлемесе таңдай, күлмесе маңдай оратын сенімді серіңіз Аяна Габдуллина және де бүгін Персона бағдарламасындағы қонақпен таныстыра отырайық. Қарсы алыңыздар, доктор Оразымбетов стоматология клиникасының басшысы, стоматолог, хирург Құрмет Оразымбетов. Құрмет, қал жағдайыңыз қалай? Қош келдіңіз. Өте қуаныштымыз. Көңіл күйіңіз қалай? Ұйқыңыз қанды ма? Аллаға шүкір, жақсы бәрі. Жұмыс қайда? Не істеп жүрсіз бұнда? Шақырды, келдік. Өте қуаныштымыз. Алматының пробкасына болмаса, атак бәрі жақсы. Аха, иә. Біздің енді Алматыдағы мына кептелістер біздің тұрғындар үшін өмірінің ажырамас бөлігіне айналды. Үйрене беріңіз. Сіз өзіңіз Астана қаласынан келдіңіз. Астанада ондай енді аса көп кептелістер жоқ. Жоқ, қазір бар. Бар, иә? Бар. Бірақ енді үйрене беріңіз. Иә, жаңа қалада пробка бар, оның өзіне таң қалмай қойдым. Құрмет мырза, енді әдеттегідей ең классикалық сұрақ, неліктен стоматология? Сосын неліктен стоматологтар өте сұлу тартымды келеді? Енді адамның көркі түс қой, содан кейін шығар, может. Бірақ стоматологияны таңдау себебі бұл бір үлкен бір болған оқиға өмірімде, потому что мен бірінші оператор программист болып жұмыс істегенмін. Колледж біткеннен кейін. Бірақ жұмыс істеп жүрген кезде өзім тісім ауырды. Сөйтіп бір стоматолог танысымызға барамыз. Барсақ, тісімді емдейді. Енді ол кезде менің айлығым 18 мың теңге еді. Үш тісімді емдеттім, 12 мың теңгемді алып алды. Бірақ қарап отсам, ешқандай коррупция жоқ. Мені заставлять еткен жоқ, ұрлаған жоқ. Қаларсың таза жерде отыр, тісімді емдеді, өзінің еңбегін алды. Жалпы өзіме сол ұнады. Біріншіден тазалығы, екіншіден ешқандай коррупцияның жоқтығы, үшіншіден өзіңнің еңбегіңді ғана аласың. Сосын өзім бір ойланып, осознанно 20 жасымда мен стоматологияға түстім. Сонда еңбек ақысы сізді қызықтырды ма? Еңбек ақысы емес, мені қызықтырған нәрсе бұл мен былайша келгенде бір госорганда жұмыс істедім. Ол жерде айлық аз болғаннан кейін көбісі бүйтіп ақша тықпалайтын. Бір екінші нәрсе, алсаң, алмасаң тағы болмайды, алайын десең тағы болмайды. Бірақ енді шыны керек ол қатты алған емес ол кезде, бірақ бір итермелейтін нәрселер көп болатын. Сосын өзіме бір шыны керек, енді кез келген адам көп ақша тапқысы келеді ғой. Біз ойладық, ол отыр, іш түсінбеймін деп берді, болды, түсін, сондай ақша табады екен. Бірақ оның ішіндегі қиыншылықтарын кейін қазір келіп, қазір түсініп отырмыз. Бірақ сол кезде енді балалық шығар, может, иә, шынында ақшаға десетін қызыққанда шығармыз. Негізі осы стоматология саласын қанша уақыт, қанша жыл меңгеру керек? Енді медицинада оқисың, өмір бойы оқи беруге болады. Бірақ негізгісі бакалавр 5 жыл, одан кейін 1 жыл интернатурадан кейін сіз полноценный стоматолог врач болып шығасыз. Сіз оның барлығын өттіңіз. Иә, оның бәрін өттік. Ары қарай тағы оқимын десеңіз, түрлері көп. Жоспар бар ма оқитын? Өсетін? Енді жалпы бізде ой бар. Мынау резидентура жалпы нені оқуға. Бірақ ол жақта енді челюстно-носовой хирургияға кетіп қалады. Бет жағы айманы стоматологияға қатысы болмай кетеді. Бірақ енді шетелден келетін мастер-класстар, опыт алмасу, басқа стоматологтармен неден оқуларға мастер-класстар көп барамыз. Әлі күнге дейін барамыз, қазір де барғымыз келеді. Оқу өте көп. Құрмет мырза, сіз енді осы салаға келгендегі ең бірінші сіздің клиентіңіз есіңізде ме емдеген? Ең бірінші пациентім есімде. Клиент деп ғой, пациент. Пациентім, иә. Ең бірінші пациентім есімде. Ол осы Асфендияров университетінде оқып жүрген кезімізде өзімнің сокурснигімнің тісін жұлғанмын. Одан кейін өзімнің одноклассницам бар, сол келді, сонысын жұлып бергем. Бәрі жақсы болды. Аллаға шүкір. Бірақ сол кездегі сезіміңді сипаттап беріңізші. Енді ол кезде білесіз бе, жанып тұрдық, бір нәрсені істегің келіп тұрады, білсең де білмесең де бір бас. Иә, қорықпадым, себебі қасымда мұғалім болды. Бұны негізі тиек етіп айтып отырған себебім, бүгінгі таңда кішкене студенттерде практика аз ғой. Жалпы ал ол сол кездегі біздің мұғалімдер қасына ұстап жол туыстарыңды алып кел, скидкамен жолып үйрен деп, солардың көз қасында тұрып, ошибкаларымыз подправлять етіп, жолып сөйтіп істегенбіз. Кезінде біздің кезімізде, енді бала кезімізде емдемейтін, жұлып тастайтын. Ал қазір негізі тіпті жартылай тісті, шіріген тісті емдеуге мүмкіндік бар ма? Енді бұл показанияға байланысты. Мысалы, рентген снимоктарда көру керек, тістің түбірінің жағдайы қалай екен. Бірақ бүгінгі таңда терапия өте қатты дамыған, керемет дамыған. Кейбір жағдайларда болады, прям воспалительный тістерді сақтаған кездеріміз болады. Бірақ енді ол біздің протокол бойынша негізі жылуға келіп тұрған тіс болса да, біз емдеуге ұсыныс береміз. Бірақ енді ол науқастар көбісі жаңағындай детский травма дейді ғой, бұрыннан емдейді, соның пломбасы түсіп қалады, көп проблема болғаннан жұлып тастаңызшы деп тұрады. Бірақ негізі терапевтический жаңағы лечение ғой бұл ше, бұл қазір өте жақсы қарқын дамып кеткен. Даже өзімнің сокурснигім бар, осы қалада керемет мастер-класстар оқып, үлкен-үлкен проблема тістерді сақтап қалып жатқан. Түсінікті.
Енді мен естідім, сіз Астана қаласында бір емес үш клиниканы басқарған екенсіз, бесіктен беліңіз шықпай жатып, мінекей жас болсаңыз да басшылық етіп, Астана қаласындағы клиникаларды бірақ жауып, Алматыға көшіп келдіңіз, е? Дұрыс айттым ғой, е? Алматы қаласында клиника аштыңыз. Қанша уақыт болды? 4-ші айға кетіп бара жатыр. 4-ші. Құтты болсын. Рахмет. Енді неліктен Астанадан кетіп қалдыңыз? Астанада дұрыс жұмыс жүрмей қалды ма? Әлде науқастар аз ба? Астаналықтар тәттіні аз жей ма? Әлде күтіне ме қатты? Жоқ, Астанада шыны керек өсу өте оңай. Астанада, иә, оңай. Аллаға шүкір, бір клиникадан үш клиникаға дейін жеттік. Ол жақта көшу себебі бұл семейный проблемаға байланысты. Хотя мен балаларым сол қалада туды, бірақ сол қалада денсаулықтары шыны керек қатты ауыра берді. Көп ауырды, сонымен біз Алматы ауырып бір екі айдай больницада жатты. Сосын осы Алматыға жіберіп, бір аптада уже ауа райы жақты ма, балаларым өз-өзіне келді. Сонымен шештік, ауа райын өзгерту керек екен, не деген сияқты. Сонымен Астанада клиникалар сол неде саттым. А так, Астана қаласында өте керемет жүрді. Әлі күнге дейін пациенттерім бар, барып тұрам, емдеп тұрам. Астанада клиникаларымның барлығын өзімде қол астымда жұмыс істеген сол врачтарға сатқан жоқ. Байша, енді сатылды, байша екен сол кісілерге басшылыққа тастап кетті. Енді стоматология саласы Алматыда өте мықты бәсекеде. Қазіргі алыс жүрістеріңіз қалай? Енді бұл бәсеке, мен біреулер айтады бәсеке дейді, бұл жерде коллега. Мен правильный конкуренция деп ойлаушы едім, себебі қай жерде бәсеке көп, сол жерде өсім де болады. Өте керемет өсім болады, профессионалдық тұрғыда болсын, я болмаса тістерді емдеу, жалпы халыққа дұрыс ем жүргізу. Себебі бәсеке бар жерде сенің ашыпкаң да көрініп тұрады, сенің қателігің айқын ашылып тұрады. Иә, қателік туралы енді тілге тиек отырсыз ғой. Алматы қаласында осы клиниканы ашқан кездегі бір қиындықтар туылды ма? Ашық айта беріңізші. Қиындықтар болғанда қиындықтар туған жоқ. Себебі үш клиника ашқан кезде жалпы қалай ашу керек, жаңағы санэпидемиостанциялық нормаларға сәйкес қалай жасау керек екен, барлығын байшегенде білеміз. Соған қарай бірінші здание іздеу, помещение іздеу, нелер болды. Ал ең қиыны болғаны бұл строительный жұмыстар. Себебі бізде Алматыда жаңағы как раз сол жерде не болып жатты, ремонт жүріп жатты, ЖК бітпеген. Сондай қиыншылықтар болмаса, Аллаға шүкір, 6 айдың ішінде бітірдік ремонтты барлығын. Қазір жұмыс істеп тұр. Жұмыс істеп тұр, жұмыс істеп жатыр. Жұмыс жасап жатыр. Бәрі жақсы. Жарайсыз, енді қараңыз, қазіргі таңда стоматологтардың қызметі өте жоғары. Шын айтайын, еңбекақысы тіпті жақсы. Бірақ жақсы стоматолог табу қиын болып кетті. Сіз өзіңізді қай жағынан үздікпін деп ойлайсыз? Енді шын айтайын ба, бұл жерде бұл организм. Біз организммен жұмыс істегеннен кейін мен кереметпін деп айтып, профессордың өзі, мысалы бізде Оразалин деген кісі бар, осында челюстно-зубная хирургияда бәленбай жыл, 70 жылдай, даже 60 жылдай стаж бар шығар ол кісінің. Ол кісі айтады, мен білемін деп айта алмаймын дейді. Себебі бұл организммен жұмыс істегеннен қиын. Енді көп нәрсе біздің қарайтын жағымыз ол статистика. Мысалы бүгінгі күнге дейін мен 9,5 мың имплант салдым. Енді соның ішінде 20 имплант шыны керек отторжение болды. Оның 18-ін повторно салдық, Аллаға шүкір бір жыл екеуін салған жоқ, себебі адам организмінде инсулинозависимый сахарный диабет болды пациент. Сосын біз оны салған жоқ. Себебі мынадай нәрселер бар да, организмдегі қарама қайшылықтар болады, именно сіздің біз жасап жатқан дүниеге. Сондықтан бұл организммен істеп жатқандай мен кереметпін деп айту қиын. Бірақ көбінесе біз сүйенеміз ол статистикаға. Қанша пациент жасадым, қанша довольный пациент кетті, қаншалықты менің портфолиом жұмысым жақсы. Жақсы. Соған қараймыз. Осы мына адам баласының статистикаға сүйенсек, орташа есеппен негізі тісі түсу қалыпты жағдай ма? Тісі неліктен шірейт адамның, неліктен тісі түседі? Енді қараңыз, тістің түсуі, былай түсіндіретін едім, жалпы егер тіс өзінің орнына шықса, ол көп шірімейді. Ал егер тіс қисық шықса, я болмаса бала кезден бастап, бізде ағарту жұмыстары дұрыс емес. Ағарту жұмыстары дегеніміз, біз балаға қазір қандай тамақ береміз, қандай соған байланысты. Былайша түсіндірейін, физиологический чистка деген бар и механический чистка зуба деген бар. Механический деген біз өзіміз тісті щеткамен шаямыз. Ал физиологический чистка дегеніміз қатты тамақты жеген кезде бетін сырып тастайды. Кішкентай балаға мысалы сіз қазір тек қана каша бере бетіңіз, ода проблема болады. Бұл ауыздағы құрт емес, бұл кариес деген. Шіруі деп отырғаныңыз, бұл жаңағы тамақтың қалдығы тұрып қалған жерде, ол жерде некрозға айналады, қышқылға айналады да, сосын эмаль некрозға айналады. Ал егер ол сыртын тазаланып жуылып отыратын болса, дұрыс нагрузка түсіп отыратын болса, түске ол ары қарай проблема болмау керек. Енді ерте жұлынған
süt түстің проблемасы болады көбінесе. Мысалы, сіздің балаңыздың алдыңғы екі тісі 6 жаста түсу керек болатын болса, сіз оны 3 жаста жұлып тастасаңыз, вот кейінгі шығатын постоянный тістер қисық шығады. Қисық шыққаннан кейін сол жерде дополнительный карман пайда болады, өрге тамақ тұрады, басқа қалдықтар тұрады, содан кариес пайда болады. Жалпы адамның тісінің түсуі қалыпты жағдай ма? Қандай жағдайда кариес болады? Қандай жағдайда ол шіріп кетеді? Неліктен жалпы адам баласының тісі түседі? Неліктен тісі дұрыс болмайды? Әлде ол дұрыс күтінбегеннен бе екен, дұрыс тамақтанбаған ба екен? Енді қараңыз, бұл жерде өзінің физиологиялық түсуі болады. Мысалы, бала 6 жастан бастап, мысалы, шайлығынан бастап тістер шыға бастайды. Түсі түсті аталады қазақта. Яғни ол толық шығады, ол 13 жасқа дейін толық түседі. Ол физиологиялық. Ал егер патологиялық ол шіріп жұлатын болса, ол уже стоматологтың көмегімен болады. Енді қараңыз, егер бала дұрыс тамақтанбайтын болса, егер дұрыс тіске нагрузка бермейтін болса, онда тістер ерте құриды. Себебі физиологиялық чистка деген бар, и механикалық чистка деген бар. Физиологиялық ол сіз қатты тамақтар жеген кезде тістің бетін қырып тазалап отырады қатты тамақтар. Ал механикалық сіз таңертең кешке өзіңіз шаясыз. Енді балаға мысалы көп сөйледі, кішкентай балаларға шайдыру мүмкін емес, себебі ол тыңдамайды байша жеген кезде. Оны қызықтыру керек. Сөйтіп тісті шаюды үйрету керек. Сонда тіс дұрыс қатты тамақ жеп үйрету керек. Балансированное питание мысалы сіз балаға тек қана каша бере беретін болсаңыз, балаға нагрузка болмайды тісіне. Сосын дұрыс жақсы сүйек дамымайды, өспейді. Вот сол кезде проблема болады. Көп нәрсе негізі біз баланың сүт түсіне көңіл бөлуіміз керек. Иә, ата-аналарға бір екі кеңес айтып беріңізші, жалпы баланың тісі. Енді кеңес бұл жерде ата-аналарға қалай? Баланың жалпы тамақтандыру, соны білу керек, қалай тамақтандыру. Дұрыс тамақтандыру, не жатады? Не жатқан кезде, мысалға, енді қатты заттар емес, мысалы, алма, сәбіз болсын, квашеная капуста болсын, сухарик болсын, бала өзі тістеп, шайнап жеу керек. Оны былай жаңағыдай қолмен турап берудің, я болмаса жаңағыдай тек қана каша берудің қажеті. Каша бермейді деп айтамын, беріңіздер. Бірақ тамаққа тістеріне дұрыс нагрузка болу керек балада. Сосын ерте жылуға старация етпеу керек. Кейбір ата-аналар келіп тұрады, ол кейін шығатын тіс қой, жыласаңызшы деп тұрады да. Емдегілер келмейді. Негізі сақтау керек тісті максимал түрде. Себебі былай түсіндірейін, мысалға анау сүт түс болатын болса, бұл түстің түбірі төменде постоянный тіс шығатын кезде, мысалы алдыңғы тісі 6 жаста түсетін болса, мына постоянный сәйлі өсіп келе жатқан кезде тістің түбі сорылады. Сорып сорылып келіп орнына келіп тұрған кезде, и біз өзіміз алып жыла саламыз, и орны постоянный тіс шығады. Ал егер оны 3 жаста жұлып тастайтын болсақ, үстіне сүйек өсіп кетеді да, мына постоянный тіс шығып үлгермей қалады да, не бет жаққа, не таңдай жаққа шығады, оны бізде қазақта ұры тіс деп. Иә. Ол ұры тіс емес, ол өзінің тісі, ранний удаленный молочный зуб. Яғни ұры тіс дейді, ақыл тіс дейді, айтпақшы осы ақыл тіс туралы сұрайыншы. Ақыл тіс ұйықтап жататын тіс дейді, иә? Оны жылу міндетті ме әлде жоқ па? Енді қараңыз, бұрын енді бұны кейбір ғалымдар айтады, бұл эволюция деп атады. Жақсы сүйегіміз қазір кішірейіп, адамдар жалпы кішірейіп жатыр деп түсіндіреді. Бірақ енді бұрын 32 тіс норма болатын. Ал қазір 28 тіс норма болып саналады. Ал енді толық тамақ шайнауға, толық тамақты жаңағы ұнтақтауға 28 жетеді. Ал енді ақыл тістің егер өзінің орнында шықса, оның жылудың қажеті жоқ. Егер ол тамақ шайнауға қатысып тұрса, ешқандай мазаламаса, оның жылуын қажет. Ал егер тіс қисық шығып, қасындағы тістерді итеріп жатса, я болмаса шиканы, я болмаса таңдайды бір травмирующий заттар болатын болса, я болмаса жаңағыдай тамақ шайнауға қатыспайтын болса, оны жұлып тастаған дұрыс. Неге? Себебі ол труднодоступный, біріншіден тазалауға қиын болады. Ал екіншіден ол іріңдейтін болса, сетін болса, оның осложнениесі өте қиын. Солтықтан негізі желательно егер показания бар болатын болса, жұлып тастайтын абзал болады. Ол үшін алдын ала қаралу керек па? Иә, негізі мазаламаса керек емес па? Енді мазаламаса болғанда кейде болады, мысалға жақ сүйектің астында мынаяқта бізде важный органдар болады. Мысалға нерв өтеді тура қасынан, я болмаса қасындағы тістің бұрышында жатады. Егер тіс мазаламай астында қиын жерде жатса, ол тіске тиіспей қою керек. Ол дополнительный бір басқа ауруларға келуі мүмкін. Ал егер тіс жылуға мүмкіншілік бар, жаңағыдай қисық шыққан, қасындағы тістерге кедергі келіп тұрса, онда жұлып тастаған дұрыс. Енді жаңа мен де өзіме де қатысты бір сұрақ қояйыншы, өйткені өзім енді телеарналарда тележүргізушімін, телехикаяларға түсіп жатырмын. Біз үшін, актер үшін, тележүргізуші үшін тістің дұрыс болуы және оның жылтырап тұруы өте маңызды ғой. Мысалға мен өзім венеринг жасатқым келді. Венеры, сол венеринг пен венериді мен шатастырып алыппын. Соны енді мен сияқты білмей қалған адамдарға бір айтып беріңізші, осы екеуінің айырмашылығы. Венеринг пен венеридің айырмашылығы неде? Оны қайсысын істеген дұрыс? Енді қараңыз, венеринг деген бұл пломбамен жасалатын нәрсе. Бұны жақсы жасайтын болса, оның да результаттары бар. Ол кісілерге де мысалы венеринг деген жаман нәрсе деп айта алмаймыз.
себеби онда адар ойнун результаттары бар. Балем бажыл бой турган эле бар. Энди он жасайтын маманга да байланышты. Эгер жакшы адемле полировка дейт, именно биздин мына десна дейди го, кызыл экпен байланышкан жеринде дурус жылтыратып, дурус орналастыратын болса, десна воспаление болмайтын болса, венеринг сала берге болот. Ол арзандау келет бир шетинен. Ал энди эгер пломбалык материал кичкене арзандау дүйнөмөн колдонулатын болса, жалпы пломбалык материал деген ол пластмасса. Ол бәрібір цветін өзгертеді. Мысалы, венеринг салған жасаған кезде сізге айтады, 5 жылдан кейін ауыстыру керек, я болмаса өзгерту керек деген сияқты нәрселер айтуы мүмкін. Неге? Себебі ол краситель, яғни жаңағыдай кофе, чай, нелер өзіне оригинал копия деген сияқты не бар? Жоқ, өзіне сіңіріп алуы мүмкін. Бұл составы бұның пластмасса да. Ал енді винир деген нәрсе бұл стекло. Бұл цвет өзгермейді. Бұл тек қана сынуы мүмкін. Ал енді ауызда рашитина да ол өзін салмағын көтеруге. Бірақ енді винирингте болады жасауға. Ал негізі мүмкіншілік болса, конечно, винир жақсы. Неге? Винирдің бұл жерде цветін өзгертпейтіндігі, екіншіліктен бұл прилегание, яғни оны да бірақ дұрыс жасай алу керек. Ол қанша уақыт гарантия? Енді шын айтайын ба, сіз өзіңіздің сіңізге гарантия бере алмағаннан кейін біз сырттан қойған дүниеге гарантия бере алмаймыз. Бірақ біз мысалы бір жылға дейін толық гарантия береміз. Неге бір жыл? Бір жылдың ішінде сіз бүткіл затты жеп көресіз. 4 сезонда фрукты болсын, овощи болсын, бәрін көресіз, керекті нагрузканы бересіз. Егер бір жылдың ішінде ештеңке беспокойлық етпеген болса, ол значит дұрыс тұр деген сөз. Ал егер бір жылдың ішінде я болмаса дистанс қанап жатыр, или там бір жері сынып кетті, дұрыс емес перенагрузка болатын болса, онда соның бәрін уақытында өзгертіп алу керек. Ал енді бірақ былай пожизненный гарантия, я болмаса біраз уақыттан кейін өзгерту керек деген срок годности жоқ. Ешнәрсеге гарантия бере алмайсың. Иә, жалпы срок годности жоқ оған. Егер ештеңке беспокойлық етпесе, өмір бойы жүре береміз. Енді стоматологияға қатысты тағы бір соңғы сұрақтардың бірі, енді осы Алматы қаласында клиникаңыздың ашқанына 4 ай болса да, доктор Оразымбетов клиникасы 4 айдың ішінде алғысқа да еленіп жатырсыздар. Қандай алғыстар? Қандай жетістіктеріңіз бар? Жалпы осы салада дейінші, тек қана Алматы қаласында емес. Енді жалпы негізі бұрын былай болатын. Астанада жұмыс істеген кезде Алматыдағы пациенттерім Алматыға қашан келесіз деп жаңа бүйтіп сұрап жүретін. Туысқандар болсын, бұрын туысқандар не істеген болса, жалпы стоматологияда сарафанның реклама деген өте жақсы жүреді. Басқа қаладан сізге ем-дом алу үшін келетіндер де бар. Шын айтайын, Америкадан да келген Астана қаласында, Польшадан да пациенттер бар, Россиядан да пациенттер бар, Якутиядан келген көп пациенттер болды. Себебі біздің Қазақстанда стоматология өте арзан. Шетелмен салыстырғанда өте арзан. 5 есе, 6 есе арзан. Сондықтан бізге келіп, жатып, біздің вообще ешкім туысқан жоқ болса да, ұшып келіп, квартира жалдап, емдетіп кетіп қалған пациенттер де болған. Сол іздейтін пациенттерім осы Алматыға келген кезде сол кісілер келді. Содан кейін жалпы мынау енді рекламаға адам шақырды. Мен жалпы біреуді шақыртқан кезде де біреуге жасап берген күннің өзінде жалпы бүткіл жұмысты көрсеткенді жақсы көремін. Мысалы сол кісіге, мысалы болады ғой, қазір бір сіздердің салада жүрген артист шақыратын болсақ та, ол кісілер өзінің жұмысын аузында жасап жатқан жұмысты соны рекламировать етіп көрсетіңіздер деймін да. Міне бүгін салды, ертең алды, міне результаты. А не так, что келді, ол кісінің клиника күшті екен, там все рекламаны рекламамыз бізде, в основном біз сол пациентке керек болса соны істеп береміз да, соны көрсетеміз. Имплант болсын, венер болсын, кез келген жұмыс солай. Енді құрмет мырза, әр саланың өзінің бір методикасы бар. Әр саладағы мамандардың өзінің методикасы, жұмыс істеу стилі бар. Ал сіздің бір белгілі бір стиліңіз бар ма? Енді ерекшелік дейтін мен бір адам қатты бет ерекшелігім жоқ, бірақ жалпы көп нәрсені ашық айтқан жақсы көремін. Науқасқа мысалы сұрайды ғой, ауыра ма дегеніңіз? Жоқ, ауырмайды деп айтамын. Қалай болу керек, солай айтамын. Ауырады, мынандай кезде қояды, мынандай кезде басылады. Я болмаса, в общем, реалистпін да. Не болып жатыр, соны көрсеткенге стараться етемін. И көп жағдайда мен бірінші дәрігер өзімді қоятын, мен бір дәрігермін. Мен косметолог емеспін. Бірінші очередь функцияға көп көңіл бөлемін. Ол кісінің кейінгі сол түс дұрыстап тамақ шайнауына қатысуына, я болмаса сол өзіне жалпы пациентке кейінгі қызмет етуіне. Ал одан кейін барып эстетикаға көңіл бөлемін. Алматы қаласындағы клиникада сізде 24/7 жұмыс істей ме? 24/7 емес, график. Без выходной жұмыс істейді, бірақ 24 сағат емес. Кейде мысалға түнде тісіміз ауыратын сәттерде біз түнімен жасайтын, тәулік бойы жасайтын емханаларды мен таппаймын кейде болады. Өйткені өзімде де тіспен проблема, алысатта жүремін. Осындай негізі клиникалар ашылса екен деген бір ой бар. Негізі болу керек, по-моему, бірақ біздің клиникада жоқ, себебі штат қиын болады, себебі түнгі уақытта көп шашын керек. Шаршай ма? Шаршайды. Бір, екінші, түнгі уақытта, пациент аз болады.
ол шыны кегенде клиниканың несін покрывать етпейді. А ол енді сіз түнде жұмыс дегеннен кейін, ол врач та, конечно, босқа ұйықтап жатқысы келмейді ғой. А ол күндіз бір күн босқа жоғалтады. Сол үшін негізі көбінесе түнгі уақытты алмаймыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала отырайық. Біздің студияда қонақта бүгін хирург, стоматолог, доктор Оразымбетов стоматология клиникасының басшысы Құрмет Оразымбетов. Естеріңізге салайық, Құрмет Оразымбетовтың Инстаграмдағы аккаунтына өтіп подписка жасауыңызға болады. Өйткені Құрмет мырза өзінің парақшасын белсенді жүргізеді. Енді одан да белсенді болады деген үлкен үміттеміз, өйткені ақпараттар өте көп, халыққа берер ақпараты да көп, болашақта да өте көбірек болсын. Енді стоматология туралы сұрайып, өзіміз отырып әңгімелесейік. Енді Құрмет мырза, Алматыға келдіңіз, енді бұл жақта неше түрлі адамдар көп. Өзіңіз отбасыңызбен ғана көшіп келдіңіз бе, әлде өзіңіздің әріптестеріңізді де көшіріп алдыңыз ба? Жоқ, өзім отбасыммен ғана көшіп келдім, бұл жақта новый команда жинадық, бірақ бұрыннан жұмыс істеп келе жатқан кісілермен, сол кісілермен. Бұрын бізде жұмыс істеп көшіп кеткен осы астана Алматыға сол кісілермен қайта жинастырып жатырмыз қазір. Бірақ толық штат бәрі и жаңағы бүткіл стоматологиялық қызметті бере аламыз. Негізі адам баласында өмірінде достарының арасында дәрігер болу керек, укол салатын медсестра болу керек, енді стоматолог болу керек достарының арасында, сосын полиция өкілі, заңгер болу керек деп ойлаймын, сол кезде басқа достың қажеті жоқ деп ойлаймын. Жалпы дос туралы тілге тиек етіп отырып қой, дос деген сөзді сіз қалай түсінесіз? Мен мысалға ең бірінші Құрметті көрген кезде өзі ашық жарқын жігіт екен, тез араласып сөйлесіп кеттік, болашақта біз екеуміз дос болатын сияқтымыз. Дос деген сөздің ұғымы сіз үшін? Дос деген нәрсені мен өте бұл нәзік сезім де. Сізге туысқан емес, бір туған емес. Жалпы қарасаң, бөлек адамды, бірақ сен жаныңа жақын тартасың. Бірақ менде дос өте көп, мен достарыммен қатты мақтанам. Себебі менде дос деген өте көп, бірақ шын айтайын ба, менде мынандай дос бар. Мақтануға тұратындай достарым. Мысалға осы бір 2018-де мен Тараз қаласына кеттім. Ол кезде енді былай жалпы дінге қатысымыз жоқ, діннен алыспыз. Сосын ол досым көп айтатын, Құрмет, намаз оқысашы не депші. Сосын енді оның не қылмайтын. Сосын кейін бір Алланың қалауымен келдік ол жолға. Сол кезде осы жаңа балам, жаңа айтып отырмын ғой, Астана қаласына көшкен кезде бала шағым қатты ауырды. Сонымен мына медицина, өзім дәрігер болсам да медициналық тұрғыдан бүткіл көмек тұр. Дәрілер болсын, таныстар болсын, жаңа инфекционистер, бүткіл педиатрлардың бәрі келді, бірақ балам беті бері қарамайды. Бір жарым ай бойы жатты больницада. Содан енді тек қана енді өзіміз мына біз мұсылман халқы болған Алладан ғана сұрауға мүмкіншілік болады. Сонымен өстіп отырып қажылыққа шығатын болдым. Сонымен сұраймын ғой жадосымнан. Енді өзім бар ғой, жүрексініп тұрмын. Жүрш, екеуміз бірге барайықшы деп едім. Ол менде қазір кішкене ақша болмай тұр, енді үлкендеу ақшаны қажет етеді. Сосын айттым, жартысын мен төлеймін, енді жартысын сен тап деп едім. Ол кісі іздеді де таппады. Бірақ айтты, бірақ Құрмет сен бар деді. Сен баруың керек, сен маған дұға қарызсың дейді. Сосын мен түсінбей қалдым, қалай дұға қарызсың деп, сен қағбаның түбінде дұға тілем мен үшін дейді. Сен мессияның себебі дейді, жаңа 2018-ден бастап мен саған тілеген дұғаларым бәрі қабыл болды дейді. Оқуың болсын, жұмысың болсын, бала шағаң, Аллаға шүкір мен саған соның бәрін тілегем дейді. Мен бүгін айтуға тура келіп тұр дейді. Сен тілеген тілектерім бәрі қабыл болды, енді сен маған дұға қарызсың, қағбада дұға тіле дейді. Қарызыңызды өтедіңіз бе енді? Аллаға шүкір, иә, өтедік. Оның дұғасы, оның сұраған дұғасы тек қана екеуміз кейін бірге барайықшы деген дұға ғана. Енді қарап отырсаң, бір материалдық құндылықпен мен дос болғаным жоқ ол жігітпен. Ол жігітпен алыс берсін де жоқ. Шыны керек, біз екеуміз бір жылда бір кездесіп қаламыз, екеуміз бірін бірімізге қатты, шыны керек, жүрегімізбен біргеміз десек те болады, бірақ қарап отырсаң, мысалы, достың досқа деген дұғасы қабыл болады. Енді бірін бірімізге сонда мен досым бар да. Тағы бір досым бар, ол досым осы Алматыдағы клиниканы ашатын кезде, мен Астанадағы клиникалардың бәрін жауып, осы жаққа келіп жатқан кезде, бір енді қаражатпен, енді ашқаннан кейін үлкен қылып ашу керек болды, жаңағыдай бүткіл несімен соответствовать етіп, жаңағы заманауи. Жаңағы 3D аппараттың өзі қымбат. Сонымен жаңағы дос боламын, өзі сөйлесіп отырмыз. Айтамын ғой, досым, ақша керек болып тұр, бірақ енді анадан сұра біліп отырмын, одағы керемеді, ақшасы жоқ ол жігіттің. Осындай деп айтып отыр едім, ол өзі үй соғайын деп жатыр екен. Үйі бар, кішігірім. Ата анасымен тұрады, бірақ үлкенде үй соғатын ақшасы бар екен. Соны келді маған беріп жатыр да. Сөйтіп мен жоқ, керегі жоқ десем, ол айтады, сен бірінші сол клиниканы жүргізіп ал, үй соғалады, үй тұрмын ғой дейді. Шыны керек қой, миллионер емес ол жігіт. Аллаға шүкір 25 миллион теңге бай бере салды. Керек кезінде қайтарасың деген сияқты. Енді сондай достармен көбінесе мақтанамын. Мен енді бір ақшалық нәрсе емес, бұл жерде тұрған шыны керек бір күмәнсіз
Ол сіздің ниетіңіздің арқасы. Иә. Өткені кең. Күмәнсіз да, мен бір нәрсе күтіп те тұрған жоқ. Мысалы, маған тілеген тілектері, мен мысалы атаңа тілейсің, мысалы досыңа, бауырыңа тілейсің, бірақ енді достың досқа тілеген тілектер қабыл болуына қуануы шыны керек бір керемет сезім шығар деп ойлаймын. Әрдайым осындай тілеулес достарыңыз көп болсын. Өткені біреулер тас қаласа, біреулер жан-жағын доспен қалайды. Дос деген жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой. Бұл сөздің өзі өте нәзік ұғым. Ол досым деп айта салуға да болады, бірақ оның сапалы дос па, ол тіпті ол жақсы қаражатпен сізге көмектеспей қойсын, бірақ қиналған сәтте, мұңайған сәтте жаныңда демеу болатын, бір тыныс бере алатын, жай ғана шайпай ішіп отырып, өзіңнің ішкі мына мұңыңды көкейіңдегі сұрақтарға жауап беру, айтудың өзі бір үлкен тыңдай алатын дос көп болсыншы. Өйткені қазіргі таңда тыңдай алмайды өкінішке орай. Және де досымыз да көп болсын, сапалы, тәрбиелі және де бірге өсетін, бір жолға қарайтын достарымыз көп болсыншы дейші. Енді ол жігіттің есімін айтып кетуге болады. Кім жігіт өзі? Енді екеуміз бірге оқыдық. Мен де бұл кісімен танысып қарыздас боламын ба деп. Енді досым бар, ол Дидар деген досым бар, бала күнінен бірге өскен, одан кейін Ернар деген досым бар. Жалпы мен достарым көп, бұл тек қана енді ішіндегі жаңағы не ғой айтып отырмын. Айта берсең көп, Құдайға шүкір. Бірақ бәрі тілеулес, Аллаға шүкір, ешкім бір күндесіп не жатқан жоқ. Өскенімді қалайтын достар, жан жағымды поддержка беретін достар өте көп. Енді жалпы ойлаймын, енді шынайы дос болу ол бір бөлек нәрсе шығар. Мысалы қызметтес болады, жолдас болады, бірақ дос деген ұғымның бұл түсінігі өте бір нәзік нәрсе де, оны қатты түсіну білген адамға жақсы нәрсе деп ойлаймын. Ендеше сәттілік сізге, жаңа Алматы қаласына қоныс аударып жатыр екенсіз. Құдай қаласа бұл бастап жатқан ісіңіз берекелі болсын, оңды болсын. Бұл клиникаңыз тек қана Қазақстанға емес, бүкіл әлемге таралсын. Басқа қалада ашатын жоспарыңыз бар ма, айтпақшы? Енді жалпы бүгін мен жаңа үш клиника аштым ғой Астана қаласында, бірақ мынандай болды да. Бүгінгі таңда стоматологтар көбісі бірін біріне жұмыс істегісілер келмейді, қазір бәрі ашқылары келеді. Жалпы бізде мысалы Америкада стоматологический кабинет деген бар ғой, Еуропада, жалпы біздің Қазақстанға да сол келе жатыр. Бұрынғыдай біреуге біреу жұмыс істегісі қазір көп адамдар келмейді, кішкене үйреніп біліскеннен кейін әрқайсысы өз ашқылары келеді, және ашық беретін аға тәтелер де көбейеді. Сондықтан ойлаймын, жалпы өзім тек қана осы маман салада болайын, авторский клиника болайын, тек қана осы бір клиникамен. Енді білмеймін, болашақты болжамаймыз, бірақ жалпы ниет сондай. Тамаша, Құрмет мырза, негізі домбыраны алып таңертеңге дейін әуелетіп отырып әңгімелесуге болатын еді, бірақ әр нәрсенің өзінің уақыты бар демекші, бізге берілген уақыт та тәмамдалып қалыпты. Құрметті көрермендер, біздің студияда қонақта болған доктор Оразымбетов стоматологиялық клиникасының басшысы, авторлық клиникасының басшысы Құрмет Оразымбетов. Біліп жүріңіздер, қаперіңізде жүрсін, құлақтарыңызға алтын сырға. Құрмет мырза, сөз соңында дейтініңіз бар ма? Не дейміз, тістеріңіз ауырмасын. Иә. Жалпы енді еліміз аман болсын, Аллаға шүкір, осы өстіп сұхбат беру, я болмаса жалпы өстіп жүруіміздің өзі тәуелсіздіктің арқасы деп ойлаймын. Сондықтан тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, еліміз аман болсын, жалпы бір болайық, басқа айтар жоқ. Тісі жоқтың сөзі дұрыс болмайды дейді қазақ. Ендеше тісіңіз түгел болсын, сөзіміз дұрыс болсын. Осымен тәмам. Студияда болған жүргізуші мен Аяна Габдуллина. Көріскенше, күн жақсы.